Қайырлы күн, құрметті әріптестер, оқырмандар. Еліміздің мұратына айналған мәңгілік ел идеясы халықтың әл-ауқатын жақсартатын, ынтымағын арттыратын, елді дамудың жаңа сатысына жетелейтін жаңа қадам. Мәңгілік Қазақстан жобасы ел тарихындағы біз аяқ басатын жаңа дәуірдің кемел келбеті. Өткен тарихымызға тағзым да, бүгінгі бақытымызға мақтаныш та, гүлденген келешекке сенім де, мәңгілік ел деген құдіретті ұғымға сыйып тұр. Бүгінгі қонағымыз Талдыауылдық округ әкімінің аппараты мемлекеттік мекемесінің жастар жөніндегі әдіскер нұсқаушы Әбіләкім Ақжол Сансызбайұлы менен мәңгілік ел тірегі жастар атты онлайн сұхбатты назарларыңызға ұсынамыз. Әбіләкім Ақжол Сансызбайұлы 2001 жылы тамыз айының 8-ші күнінде дүниеге келді. 2008 жылы Дәнеш Рақышев атындағы орта мектептің 1-ші сыныбына барып, 9-ші сыныпты 17-ші жылы бітірді. 17-ші жылы 9-ші сыныптан кейін халықаралық бизнес және коммуникация колледжіне түсті. 2020 жылы аяқтап, 2020 жылдың шілде айында Талдыауылдық округ әкімінің аппаратында жастар практикасына қабылданды. 2021 жылдың наурыз айынан бастап осы күнге дейін Талдыауылдық округ әкімінің аппаратының мемлекеттік мекемесінде жастар жөніндегі әдіскер нұсқаушы болып жұмыс істейді. Қош келдің, қош көрдік, Ақжол Сансызбайұлы. Қазақтың мәңгілік ғұмыры ұрпақтың мәңгілік болашағын баянды етуге арналады. Ендігі ұрпақ мәңгілік қазақтың перзенті. Ендеше қазақ елінің ұлттық идеясы мәңгілік ел деп елбасымыз атап көрсеткендей, тәуелсіздіктің тұрақтылығы мен мәңгілігі қазіргі ұрпақтың оны түсінуінде жатыр. Осындай қасиетті ұғымның мәнін жете ұғынып, бағасын біліп, зердесіне сіңіру қазіргі ұрпаққа жүктелген үлкен міндет болып табылады. Ақжол Сансызбайұлы, біздің алғашқы сұрағымыз, мәңгілік ел идеясын қалай түсінесіз? Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер? Бүгінгі тікелей эфирімізге қош келдіңіздер. Бірінші сұрақ, мәңгілік ел идеясы. Мәңгілік ел идеясы сонау 13-ші ғасырда Тоныкөк жазуларынан бастау алады. Тоныкөк жазуларында түрік жұртының мұраты мәңгілік ел деп өсиет қалдырған екен. Бұл дегеніміз, сонау ежелгі заманнан біздің ата-бабаларымыз мәңгілік ел идеясын арман қылған, яғни қой үстінде торғай жұмыртқалаған, сондай керемет болашағы бар мемлекетте өмір сүргісі келген. Жас ұрпақтың болашағы бар, соғыссыз өмір сүргісі келген. Менің ойымша мәңгілік ел идеясы бұл ежелгі тарих пен заманауи мәдениеттің ұштасуы. Яғни жаңағы өзіміздің болмысымызды жоғалтпай, жаңа тарихқа қадам басуымыз. Біздің тарихымыз болмаса, ешбір мемлекет өзін мемлекет деп санай алмайды деп ойлаймын. Яғни мәңгілік ел идеясын әзіргі таңда көтеруіміздің себебі өте көп. Оның жастарға беретінде, біздің болашағымызға беретінде пайдасы өте көп. Мәңгілік ел идеясын жалпы тереңірек алып қарайтын болсақ, Асан Қайғының өзі жерұйықты іздеуінің себебі де сол деп есептеймін. Себебі ол малға шұрайлы, соғысы жоқ, өте ыңғайлы жер іздеген, болашағы бар. Сол сияқты біз жастар да өзіміздің өмірімізді, болашағымызды жарқын болғанын қалаймыз. Мәңгілік ел идеясын сол деп ойлаймын. Рахмет сізге. Жастар қоғамның қозғаушы күші ғана емес, елдің тірегі, мемлекеттің ең белсенді бөлігі. Мәңгілік ел идеясын жүзеге асырып, одан әрі дамытатын жастар болғандықтан, олар ең алдымен білімді, ұлттық құндылықтар мен заманауи игіліктерді өз бойына біріктіріп, ұштастыра білетін, өз елінің нағыз жанашыр азаматтары ретінде қалыптасуға талпынуы керек. Мемлекеттің осы бағытта атқарып жатқан ізгі жұмыстары аз емес. Олардың бірі осы мәңгілік ел идеясы. Ақжол Сансызбайұлы, мәңгілік ел идеясын жастар қалай қабылдайды? Осыған тоқталып кетсеңіз. Жалпы бұл сұраққа келетін болсақ, Мұхтар Әуезовтің жақсы бір айтқан сөзі бар емес па? Ел болам десең, бесігіңді түзе деген. Яғни тәрбие тал бесіктен, сондықтан әр адам өзінің келешек ұрпаққа берер жақсы тәрбиесі болу керек деп есептеймін. Егер жастар бұл идеяны жақсы қабылдаса, бұл идеяға жақсы
көзқараста болса, біздің болашағымыз бар деп есептеймін. Әркім өз үйінде жақсы әңгіме барысында осы идея туралы айту керек. Яғни соғыс көрген адам соғыстың қайталанғанын қаламайды демекші. Қиыншылықты көрген адам жақсы өмірге қарай талпынады. Ол үшін де барлығын жасауға тырысады. Мәңгілік ел идеясын жастар өте жақсы қабылдайды деп есептеймін. Олар өз елін дамытқысы, көркейткісі келеді. Тағы да бір айта кететін мәселе, қазіргі кезде көп жастар шет мемлекеттерге кетіп жатыр. Бұл әрине әркімнің өз таңдауы, пікірі, бірақ дегенмен егер біз осы кезеңнен бастап өз елімізді көркейтпесек, дамытпасақ, әр салада ертең күні болашақ ұрпаққа біздің беретініміз тура осы күйде қалады деп ойлаймын. Сондықтан жастардың қабылдауы өте жақсы, жастардың құлшынысы жақсы, өзіміздің замандастарымыз, яғни мәңгілік ел идеясын жақсы қабылдайды. Көп рахмет сізге. Кез келген ел өзінің келешегін өскелең ұрпағымен байланыстырады. Бүгінгі күнде еліміздің 1/3 бөлігін құрайтын жастар келешек қоғамның жарқын болашағын қалыптастыратын стратегиялық мақсаттарды жүзеге асырушы екені мәлім. Егемен еліміздің ертеңіне тіреу, іргесіне сүйеу болатын жас ұрпақты жан-жақты білімді етіп тәрбиелеп жетілдіру басты назарда болуы тиіс. Біздің Ақжол дәстүрлі сұрағымыз, соңғы оқыған кітабыңыз жайлы айтсаңыз. Соңғы оқыған кітап жайлы. Қазіргі таңда біздің жерлесіміз Самат Нұрсағатұлы Сабыров деген кісі жақында кітап шығарды осыдан 1 ай бұрын. Өмір жайлы өз ойым деген. Өмір бойы жаңағы атомдық өзінің шабыты келген уақытта өлең шығарады екен. Сол уақыттарда жинаған шабыттағы келген өлеңдерін бір кітап қылып шығарған екен. Осыдан 1 ай бұрын жарық көрді осы кітап. Осы кітапты әлі де оқып отырмын. Жаңағы өзінің өмір жайлы, ауылы жайлы, замандастары туралы ойын өлең шумақтарымен жеткізген екен. Өте жақсы кітап. Алар ақпаратымыз өте мол, өзінің ойын ашық жеткізген және өлең шумақтары өте сондай шабыт берерлік. Осы кітап. Енді сіз өзіңіз тарихи кітаптарды, әңгімелерді, поэма, повестерді оқисыз ба? Негізі ежелгі заман тарихымен өте қатты қызығамын. Яғни жаңағы түрік қағанаты болсын, Рим империясы болсын, жаңағы кезіндегі өте мықты империялар болған ғой. Солардың тарихы, жаңағы өзінің соғыс мәнері, жаңа мәдениетін өте қатты қызығамын. Соларды да көп жақсы оқимын. Көп рахмет. Тәуелсіздік рухымен өсіп келе жатқан бүгінгі жас буын біздің ертеңгі үмітіміз, сенімді тірегіміз. Біз бабаларымыз аңсаған тәуелсіздікке қол жеткіздік. Ұлы дала төсінде әлем мойнындағы мемлекет құрдық. Есілдің жағасында еңселі елордамыз Нұр-Сұлтанды тұрғызып, тарихта бұрын соңды болмаған зор жетістікке қол жеткіздік. Жүзеге асырылып жатқан шаралардың бәрі егемен елдің болашағы сіздер үшін жасалып отыр. Ақжол Сансызбайұлы, әлеуметтік желідегі оқырмандарымызға бір ауыз жылы лебізіңізді, тілегіңіз болса білдірсеңіз. Жылы лебіз өте көп. Соңғы болып жатқан жағдайларға байланысты айта кететін жай, яғни әркімнің жаңағы көзқарасы әртүрлі дейді ғой. Жаман ұлт болмайды, жаман адам болады дейді. Сондықтан айтқым келетіні, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Болашағымыз жастарда. Сондықтан біздің бірлігімізді ешкім ала алмайды. Бәріміз аманшылықта болайық. Көп рахмет. Қазақстан тағдыры үшін өткен ата-бабаларымыз бен болашақ ұрпақ алдында ең бағалы құндылығымыз егемендігімізді сақтап, мұратымызға айналған мәңгілік ел болу идеясын жүзеге асыру жолындағы аянбай еңбек ете білейік. Ақжол Сансызбайұлы, онлайн сұхбатқа келісіп, оқырмандарымызға пайдалы ақпарат беріп өткеніңіз үшін сізге көп рахмет. Осымен мәңгілік ел тірегі жастар атты тақырыбындағы онлайн сұхбатымыз аяқталды. Зейін қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Елдігіміз мәңгілік, тәуелсіздігіміз баянды болсын. Рахмет, сіздерге де көп рахмет. Осы тікелей эфирді ұйымдастырып, бір қолғабыс жасағандарыңызға көп рахмет.
Бұл яғни мәңгілік ел идеясы да өте үлкен идея. Бұны болашақта іске асыру жастардың қолында деп ойлаймын. Кітап сүйер қауым көп болсын, оқырмандарыңыз көп болсын. Тек жетістіктерге, шығармашылық табысқа жетулеріңізді тілеймін. Көп рахмет аға. Аман сау болып тұрыңыздар. Сау болыңыздар.